Ұйықтай ғой. Әли, бұның не? Сен не істедің? Бәрін бүлдірдің ғой. Әдейі істеген жоқпын ғой. Әдейі, әдейі істедің. Атама айтам. Жолдың бойына ойнамау керек еді. Қайдағы жол? Мен әдемі қорған жасап қойғам. Бұл менің машинам жүретін жол ғой. Жол бойына қорған салуға бола ма екен? Жол ережесін сақтау керек, Аятай. Атам да солай дейді ғой. Қайдағы ережені айтасың? Сен үнемі сөйтесің. Өзің ойын ережесін сақтамайсың. Бәрін бүлдіресің. Жыламашы, Ая. Ойында жылауға болмайды.